Батыс Қытай, Батыс Еуропа автодәлізінің Түлкібас ауданы аумағындағы бөлігінде істемділік жұмыстары жүргізілді. Нәтижесінде Түлкібас ауданында 28 тоннадан астам қоқыс жиналып, 5 шақырым темір қоршаулар сырланды. Аудан әкімдігінің ұйытқы болуымен ұйымдастырылған істемділік жұмыстарына мемлекеттік мекемелердің 500-ге жуық қызметкері қатысты. Өзімізге белгіленген аумақтарда тазалық, істемділік жұмыстарын жүргіздік, бояу жұмыстарын. Бастамасын көктемде алған бұл жұмыстардың ауданда екі саябағымыз бар. Біреу Тұңғыш Президент саябағы және аудандық орталық саябақ. Сол жерде қазір біздің Түлкібас ауданында тренд болып кетті. Ақ цвет, біз ақ цветпен бояп бастадық. Әдемі шықты паркымыз. Енді жалғасын табуда міне қазір. Сырлау жұмыстарын жүргізіп жатырық. Барша бөлімдер қатысып жатыр аудандағы. Сол сенбілікке өзіміздің атсалысып жұмыстарымыз істеп жатырық.